champagne and the fireworks are through. Here we are, me and you, feeling lost and feeling blue. It's the end of the party and the morning seems so grey, so unlike yesterday. Now's the time for us to say Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then of a world where every neighbor is a friend. Happy New Year, Happy New Year. May we all have our homes, our will to try. If we don't, we might as well lay down and die.
қайтадан. Әр гүлде бір арман, таусылмайтын тәтті сыя келіп жатты. Жан біткеннің бәрі маған. Ертегілер, ертегілер, неге мені ертпедіңдер? Әлемдеріңнің ғажап күйін шертпедіңдер сендер. Ертегілер, ертегілер, неге мені ертпедіңдер? Әлемдеріңнің ғажап күйін шертпедіңдер сендер. Ертегілер, ертегілер, балабақша қызметкерлері, бүгінгі балабақшамен қоштасу мерекелеріңіз құтты болсын. Осы балабақшада көңілді де қуанышты көптеген мерекелерді бірге өткіздік. Ал бүгінгі мерекеміз балабақшамен қоштасу мерекесі болмақ. Міне бүгін балаларыңыз балабақшадан қарлығаштай ұшып, мектеп табалдырығын аттағалы отыр. Аттаған қадамдары оң болсын. Еді ол рас, кіп кішкентай кешегі, бүгін міне азамат болды бәрі деседі. Әріп танып, сурет салып, жаттықтырды қолдарын, мектебіне шығарып сап, тілек ақ жолдарын. Балабақша бесігін, тағы бір той жасайық, ашты мектеп есігін, өзінен қоштасайық. Қалай қызық той өткіздік, бірақ орны бөлекше, бақшамызбен қоштасатын, бүгінгі бөлекше. Келіп қолымен жетектеп үйге қайтатын, сәби де былдырлап, сағынышын айтатын, тілі таза бүгінде жүгірмейді аттығып, жүректері тұрмалде қоштасатын шақ тұғып. Ал
Ал қанекей құрметті қонақтар, олай болса, біздің бүлдіршіндерімізді қарсы алайық. Қарсы алыңыз. Bizge qarab oğunlar, yesette de bübigim, tuğan otan kuansın, tuğan dala kuansın. Terbiye bergen yağımız, tatlı bala bulamız, koştasıp bala baksamen bölümsüge varamız. Sizimde tuğan balamız, o yanda akıl sanamız, adam dakkın bastavı, özüne alparamız. Yedir akıl olamız, adipti bala bulamız, kuantı batı ananı metepte et baramız. Okuyumuz bilen alamız, boşak жолын саламыз, бақшамызбен қоштасып, бір мектепке барамыз. Біріншіге барамыз, бақшамызбен мектепке дайындап кел қаламыз. Ал енді құрметті балалар, орныңызға келіңіздер. Kızım bugün toy, yarışın böyle koy, herkes abi bizim жалғас дұрсын ойды ой. Өнерлі жігіттердің орындауында аяқтау бәрін тамашаламыздар.
bolamız çürüdü maktanan. Yerim maktağın, ustadım maktağın, terbiye verdiğimiz yerken boşlarını diyeceğim. Kıymetli konaklar, en dervişimli kalmamızı. Allah'tan gelen bir terbiyesi kalsadı, kendime boşa sardı, kıyması birine sardı. Terbiyesi gönlü bir ayvanda. Bağlanma, bağlanma.
жатқан сияқты. Кірпі апай, ағай. Sen kelçi, önlerinde korsetçi, yakıya yakını kosanda ne çıkardı gelir derzaçı. Yedide yetim kossa kanca bulatın niye bilmeyedim. Daktörü yutup karama, Allah'a kızı bulanma. Aspay saspay uyanıp, yaşımdan dolanıp. Al kuncuk kelavuş, üçge üstü kosavuş. Bu uyandım dostum ay, cevabım senin olsun ay. Al şunu mızıldarsın, cazın ayakın beyansı. Bir güle birden kosundusu, iledir jeptir yarısı. Ne duruş cevap verin, sıramını beske böldüm. Bakar kezim sağın geldi. Şişimle lavunettim, üç kozu yakın. Bak. Sen ne duruş cevap verdin, aspayak tavuk gittim. Al kaskı özün ay, andarda var nişaya. Olmayak ben sol ayak, oldum ne iki ayak. Olmayak ben sol ayak, oldum ne dört ayak. Bunu bilemiz айтпай-ақ. Mine slide takır bol, çıtı bol, ağındı bol. Sırak benim saspадым, өседі ғой тосқаным. Сабақ бітті осымен, сау болыңдар достарым. Бүгін бізге алыс жолдан қонаққа білім керуені келе жатыр екен. Армысыз керуенші, алыс жолдан шаршап келе жатқан шығарсыз. Бүгін біздің балабақшамен қоштасу мерекесі, үлкен мереке болып жатыр. Сәлеметсіңдер ме балалар? Сәлеметсіздер. Мерекелерің құтты болсын балалар. Балалар, міне сендер үлкен болып балабақшамен қоштасқан отырсыңдар. Сендерді алтын ұя мектептерін күтуде. Балалар, мен білім керуеншісімін. Білімдеріңді, балабақшадан алған өнерлеріңді көруге келдім. Өзімнің керуенімді алып, және де өз керуенімдегі қоржыныма сендердің білімдеріңді салып, мектепке алып кетуге келдім. Әнекей мен керуенімді шөктірейін. Балалар, білім қоржынымды түсіріп алайын. Қазір сендердің білімдеріңнің барлығын осы білім қоржынына салып, мектепке алып кетемін. Ал керуенім алыс жолдан шаршап келді. Алуаға барып байлап қойсақ. Мен апарып байлап қойайын. Сіз алыс жолдан шаршап келген шығарсыз. Біздің балаларымыз сізге көрсететін өнері де бар. Соны сіз тамашалаңыз. Олар кішкентай айтады. Тапсырма орындамас бұрын бір ән тыңдап алайық. Солай балалар. Кәдімгі біз өзіміз өнерімізді көрсетіп жүрейік. Біздің кішкентайдан сүйкімді қызымыз Алиманың орындауында алғашқы қоңырау әнін тамашалаңыздар.
Қазір мен сендерге бірнеше мақалдар алып келдім. Мақалдың басын оқып, аяқ жағын толықтыру керек. Кәнекей балалар, қазір барлығымыз экранға назар аударып, тапсырманы бірінші көріп алайық. Кәнекей балалар, мына мақалды оқып, ары қарай кім жалғастырып береді? Кім жалғастырып береді? Кәнекей балалар, Әлима келе қойшы. Келе қойшы. Енді қарай қой, Әлима, мына жақта осы мақалдың жалғасы бар екен. Кітап, білім, бұлағы. Дұрыс айтасың, ары қарай. Кітап, білім, бұлағы. Дұрыс айтасың. Кітап, білім, бұлағы. Білім, өнер, шынар, шырағы. Рахмет, Әлима. Келесі мақалға балалар мұқият қараймыз. Ән балалар кім оқиды болу керекші? Қайсы оқылар келеді? Келе ғой, Мадина. Ас атасынан дейді Мадина. Көп рахмет. Кәнекей балалар, қол шапалақтап қойшы Мадина. Келесі мақалға назар аударамыз балалар. Кім оқып береді балалар? Дәнерге оқисың ба? Димаш сен ба? Кел. Оқып, ары қарай жалғасын айтасыз. Ел дәулеті еңбек жалғасы дейді балалар. Рахмет саған, Димаш. Қане қожып оқтап қойып балалар. Балалар, мақал мәтелді жақсы біледі екенсіңдер. Сендерге көп рахмет, жақсы оқиды екенсіңдер. Әдемі гүл шоғына назар аударайықшы балалар, кәнекей. Кәне балалар, мына әр гүлдің әр шоғында сөздер жазылған. Кәне сол сөздер кім оқып береді? Ал, бірінші сөзді. Кел, оқып келеші. Өзің әріптес. Достық дейді Ролан, өте жақсы, рахмет Ролан. Қараңдаршы енді балалар, осы достық деген сөзден бірнеше сөздер шығарып көрейікші. Дос деген сөз шыға ма балалар? Дұрыс қарай дұрыс айтады. Тағы да? Тағы да кім айтады? Рахмет, тағы да? Қараңдаршы балалар, достық деген сөзден бірнеше сөздер шығаруға болады екен. Ал енді балалар, келесі сөздің оқиды. Келе ғой. Мектеп дейді балалар. Сендер мектепке барасыңдар. Енді осы мектеп деген сөздер. Бірнеше сөздерді кім шығарады? Мек деген сөз бар ма балалар? Жоқ, мек деген сөз жоқ. Ет дұрыс айтады, ет деген сөз бар. Оған айтады. Ет дұрыс айтады. Астықты ет деп айтамыз. Тағы да ет айттық. Тағы да мама оқылып десеңіз. Ем дұрыс айтады. Тағы да кет дұрыс айтамыз. Балалар, келесі сөзді оқып береді. Үшінші сөзді. Үшінші сөз. Қандай сөз шықты? Бақыт деген сөз шықты балалар, иә? Енді қараңдаршы балалар, осы бақыт деген сөзге тағы да кім сөз ойлап айта қой олар? Бақ дұрыс айтады олар балалар. Тағы да дұрыс Алима? Тағы да айтамыз. Сөз айтамыз. Иә, тағы да. Сөзге қараймыз балалар, әріптердің орнын ауыстырып, әртүрлі сөздер құраймыз. Келесі тапсырма
балалар, рахмет сендерге. Қараңдаршы балалар, келесі гүліміздің әр күлтесінде мұңға бөлініп жазылған екен. Кім оқиды кәне балалар? Кім тағы да? Балақан деген сөз шықты балалар. Енді осы балақан сөзінен тағы айта оралып. Бал, дұрыс айтады. Нұрбан, иә, дұрыс айтады. Қан, иә, тағы да. Алла сендерге көп рахмет. Бір сөзден ғана бірнеше сөздер айттыңдар, иә? Сендерге көп рахмет, балалар. Балалар, келесі менің тапсырмаларым. Біз тіл дамыту, сауат ашудан басқа тағы қандай пәндерді оқыдық? Есіңізге түсірейікші кәне? Сандарды. Математика оқу сәлетінен алған білімдерді көрейік. Кәне балдар, ол үшін барлығымыз тағы да назар аударайық. Балдар, математикаға мұқият болайық. Қазір мессенджерге есеп, жұмбақ мұқият болыңдар, иә? Соны табамыз. Шомылып жүр үшеуі, жағада алтауы. Балалардың барлығын санап берші. Өте жақсы балалар. Иә, дұрыс, өте жақсы. Келесіне қараймыз балалар. Математикадан жүйрік екеміз, иә? Алма бағы жайнаған, қызыл алма айналам. Алдым үзіп бесеуін, тағы да алдым екеуін. Алдым сонда нешеуін балалар? Ойланамыз балалар. Ойланып жауап. Келесі тапсырма балалар. Құмырсқалар еңбекшіл, ұйымшыл және ол көпшіл. Екеуі жүр дән тасып, екеуі шөпке жармасып. Сонда шырша түбінде нешеу болды санапшы? Нешеу болды? Дұрыс айтасыңдар. Екеуі жем тасып жүр, екеуі шөпте жүр. Сонда барлығы төртеу болды. Дұрыс айтасыңдар. Келесі балалар. Балалар, мына есепке мұқият боламыз. Қане мұқият боламыз. Көріс қазышып барады. Неше аяқ, неше бас, жауабы балалар, келесі тапсырмалар геометриялық пішіндерде. Қандай геометриялық пішіндерді білеміз балалар? Қане балалар, мен тыныш отырған баланы ғана шақырамын. Келесі тапсырмаға. Мына суретте маған геометриялық пішіндерді атап береді. Кім? Диас. Қайнап келе ғой. Көп жақсы жауап берді. Мына жерде қандай геометриялық пішіндер көріп тұрсыз? Иә. Жоға жақтағылар жер. Қайықтың желкені қандай геометриялық пішінге ұқсайды? Үш деп айтасың, иә? Үйдің терезелері қандай геометриялық пішінге ұқсайды? Жоқ, терезелері бар, үйдің терезелері қандай геометриялық пішінге? Иә, төрт бұрыш дұрыс айтасың, тағы да қандай геометриялық пішінде бұрыштыңыз? Мына суретке қарашы, мынау қал геометриялық пішінде. Балалар, қайнарды кім толықтырады таңда?
жас мектепке керемет дайын екен балалар. Иә, үш бұрыш дұрыс айтасың. Иә, бұрыш. Алина бекіш. Үйдің ескі дайгерін оқышын ұқсайды. Төрт бұрыш жақсы. Рахмет бала. Келесі тапсырмаға қарайық балалар. Балалар қараңдаршы, мына жерде осы гүлдің неше шеңбері бар? Санайды маған. Сегіз емес балалар, кел санайды. Бәріміз бірге санайықшы балалар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Нешеу екен? Екеу екен балалар, 8 емес. Келесі тапсырмаға балалар. Балалар, мына тапсырмаға мұқият боламыз. Мына төменде суретке неше үш бұрыш бар. Кәне балалар, балауызға қараңыз келе ғой. Балауызға санайыз, кел. Балауызға санайыз, кел ғой. Үш бұрыштан санайыз. Бәрін қосқанда нешеу? 6 үш бұрыш санады балауызға балалар. Бұл жерде үш бұрыш 6-дан да көп. Тағым қосымша қарақат келе ғой. Кел қарақат қарамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Келесі. 8, 9, 10. Дұрыс айтасың балалар. Бұл жерде 13 бұрыш бар екен. Қарақат 13 бұрыш санады балалар. Сендерге екесіңдер. Мен сендерге риза болдым балалар. Сендер мектепке жақсы дайын екесіңдер. Мектепке бағанда балалар. Бұдан да алғыр болыңдар. Тек 5-ке оқыңдар. Балалар, бүгін сендерге біздің керуенші тамаша бір ойын алып кетті. Қазір мен сендерге ойынның шартын түсіндірем. Сосын сол ойынды бар. Мынау киіз үйдің шаңырағы төбесі. Ал мынау бізде уықтар болады. Қазір мен сендерді ортаға шақырғанда мына уықтарынан ұстаймыз да, түрлі түсті уықтарынан ұстап, мен шаңырақты жоғары көтеремін. Сендер әуен қосылғанда айналып жүгіресіңдер. Сосын мына сары гүлдің қасына келіп әуен тоқтаған кезде, осы тоқтаған бала сол сұраққа жауап береді. Мұнда бізде түрлі түсті, әртүрлі конверттерде тапсырмалар. Ал енді қазір мен көтерейін. Екінші гүлге қараймыз бала, екінші сары гүлге қараймыз. Екінші сары гүл. Түсіндіңдер ме? Иә. Балалар, ортаға баспаймыз. Аха, енді мына бірінші әне баспаймыз. Ал енді балалар, әуенмен, жаймен қазақ биін билеп айдаламыздар. Ролан, сәл түсірейін. Ролан, келін конверт ала ғой. Бір конверт алып, қалағанда берді. Жылы. Енді сұрағым, мен оқып берейін. Ішінде тапсырмасы бар. Ролан, сен бізге рәміздерді атап бере ғой. Қазақстан Республикасының рәміздері. Айта ғой. Өте жақсы, тамаша. Сұраққа жауап бердің жақсы. Ал енді ойындарға қарай жалғастырамыз.
Балалар орындаған Қазақстанның қалаларын атап бер. Қазақстанда қандай қалалар бар? Bir kadar baca koşa, baca. Алматы, Тараз, Тараз, жақсы. Шымкент, Айтамыз. Біздің Ақордамыздың аты қандай? Елорда. Елордамыз. Астана, Семей, Семей. Балалар kim daha толықтырып жібереді? Астана, Нағыда қаламызға? Нағыда? Өскемен. Өскемен. Міне бірнеше қалаларымыз бар екен, иә? Жақсы. Ойындар қалай? Әрқайсымыз. Мәдина, келе ғой. Кері бағытта 10-ға дейін санап береді. Аға қарап тұр да. 10, Кім жылда? Санап жүрсің. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Рахмет, бәрін орындарына жайғасыңдар. Мені сендерден басқа жерде де көп деген балалар күтіп отыр. Олар да мектепке баруға асығып отыр. Сендер өте білімді, жақсы балалар келсіңдер. Мына қоржынымның барлығын білімге толтырдыңдар. Енді осы білімдеріңмен бірге сендерді мен мектепке өтемін балалар. Мектепте жақсы оқып, тек 5-ке оқыңдар, ақылды бала болыңдар. Менің түйемді жағыңдаршы. Үйренші ағай, қоржынын білімге толтырып, алыс жолға аттанып кетіп бара жатыр екен. Міне сендердің жауаптардың бәрін мына қоржынға салып, басқа балабақшаға алып бара жатыр балалар. Ал келушіге Жамандықтан сақтандырған, жақсы сынды мақтан қылған, барша
Oyuncaklar talasınlar. Altın tepsiye kaldırıldı, bir asırlığa ruhsat edildi. Güzel sağlık dileklerini bildirsinler senlerge köp rahmet bizlerden. Dumanlar saslandır, erkeğime ağayan baştandır. Konakların gönlleri bir götürüp tastandır. Önerli kızlarımızın ornağında ahligen tamaşalarımızda. En ahligen.
Dilber apayımız Cuma kişi pişirdi. Her gün rahmetin sağlıklı saktalım. Ali apay bizde bunun saktalım. Taможетті пансалдырып үйреткен, мың бұралта бейнеткен, сәзгер апай сізге де алғыс айтамыз, мың қайтара сәби бала жүректе. Есеп қисап жүргіз етін, бал-бақшаға кіргіз, кіріс кіргіз етін, апайын Сараға біз айтамыз мұнау. Тәрбие берген яғам тәртіпті бала боламыз. Қостатып психолог Сүндет апаймен біріншіге барамыз. Sarışkan tәлімге, орындық шкаф төсекте, бәрі өзі келемен, соның дәрін табатын, шаршамайтын күлетін, зор жүгеріп жүретін, сандуға шақан бейді. Мың бұралтып бейнеткен, әсел бейне бейнеткен, біздің жанар апайсыз, ертеңгілік өтпеген. Анамыздан біздерге тек дасық тілейміз, рахмет айтып сіздерге. Тәтті балау пісірген, айран сүтін ішкізген, Жазира мен Галя апай сіздерге айтамыз мынауыз. Бала бақша бесігім, қайсын айтып берейін, қабылаушы гүлімді, Батиха апай сізге сыйлап кетейін. Құрметті ата-аналар, біздің Маржан деген мың бұралған биші қызымыздың орындауында Қарашорға биін қабыл алыңыздар. Oynar
ақындардың өлеңдерін оқыса жаңағы жанына тигізіп әдемілеп оқиды. Ана енді құрметті ата-аналар, балалар, бүгінгі мерекеміз құтты болсын. Сіздер үшін де, біздер үшін де, ата-аналар үшін де бүгін үлкен мереке. Мектепке барудың өзі үлкен табалдырықты аттау. Сіздердің мінекей кішкентай ғана бүлдіршіндеріңіз бір белестен өтіп, екінші белеске дайын отыр. Мінекей балалардың осындай қуанышын көру, балалардың мектепке шығарып салып, әрбір мерекесін көру, әр ата-ана үшін бақыт, қуаныш деген осы. Мен бақытты қайдан табам? Мінекей балаларымыздың осы әрбір қимылы, әрбір сөзі сіздер үшін де, біздер үшін де бақыт. Құрметті ата-аналар, сіздерге үлкен рахмет. Өзбек жаңағы биін билеп жатыр, костюмдерін дайындап жатсыздар. Испан биінің костюмдерін өздеріңіз дайындадыңыздар. Мына теледидарды балабақшаға әкелген уақытта біздің қыздарымыз, тәрбиешілеріміз балалардан да өткен бала сияқты. Біздің телевизорымызды көріңіз, қандай керемет деп қуанғанда, үйінің төріне қойғандай болып қуанып жатыр. Өйткені осы жерде жұмыс істегеннен кейін, балаларға бір нәрсе кішкене қосылғаннан кейін, бала бір нәрсені біліп жатса, тәрбиесі ол үшін көп қуанады. Сондықтан бүгінгі мерекеміз құтты болсын, балаларымызды да көп шаршатпайық. Ертең мектепке барған уақытта 4-5-ке оқып, сіздерді қуанта берсін. Біздің бар бақытымыз, қуанышымыз, балаларымыз жақсы оқып, алтын белгі, грамоталар алып, жақсы оқушы деген атқа ие болса, анаға одан артық бақыт жоқ. Сондай бақытқа кенеле беріңіздер. Балалар мектепке барған уақытта сендердің барлығын 4-5-ке оқиды деп сенеміз. Ешқандай біздің арамызда жалқау бала жоқ. Өңкей жақсы, мықты балалар. 4-5-ке оқып, келешекте үлкен президент, бизнесмен болуларыңа тілек білдіреміз. Енді балаларымыз әрқашан осы балабақшаны бітірген кезде біздегі негізгі естелігіміз альбом. Әрине оны да сіздердің күштеріңізбен дайындалып жатыр. Мінекей мына альбомды табыс етеміз. Қайнар деген баламыз. Қайнар. Ариза, біздің жүргізуші қызымыз, мынандай керемет. Ертең мектепке барғанда да мектепке барған уақытта өте алғыр, жылдам бұл. Орында спотлайт деп жауап керек бұл. Өте ішінде яста өте жылдам, алғыр бала. 4-5 оқуға тілеміз. Жанеля. Мінекей біздің сүйкімді де сүйікті әдемі қызым 4-5-ке оқиды Жанеля деп сенеміз. Қалтасында көп салатын баланың бірі болады. Жақында ғана келді, қандай әдемі мінекей бізге қара жорған ел бәрімізге үйрететін болады. Ақыл. Дамир. Ақылды ұлымыз Дамир. Мінекей барлығына жаңа жүгіріп жауап беріп жатыр, өзі красавчик екен. Әнші қызымыз Амина. Аминаның мамасы мен папасы осы балабақшаның спонсоры. Үнемі билетке келіп жүргізеді. Тағы біздің әншіміз Қарақат, әрі биші, әрі әнші музыкальный школаға барайын деп жатыр. 4-5-ке оқиды. Амина, сүйкімді Амина, мінекей қандай керемет, прическасының өзіне қызып отырмыз. 4-5-ке оқиды. Тағы мектеп бітірді. Сымбатты да сүйкімді 4-5-ке оқуға тілек білдіреді. Мінекей Димаш қандай мәнеріне келтіріп, әрбір сөзді шоқ қойып тұрып айтады. Ертең мектепке барған тек қана 5-пен оқы. Мадина. Мінекей Мадинада өте керемет жұмыс, көп керемет әдемі қыздардың біреуі. Мұхтар. Қарындасын сондай жақсы көреді екен, қарындасын қатты құшақтай берген мектепке барған уақытта сізді жүрмесін. Соған дәптерін беріп қоймасын, 4-5-ке оқы. Алима. Алима керек.
көп сабақты білместік алыңдар. Ал балалар, енді қоштасу бейін билеп жүрейік. Бәріміз орындыққа қойып.